Кеш жарық, достар! Міне, бүгін 16 желтоқсан 2023 жыл. Сүйіктім екеуміз Керуенге, кинотеатрға кино көруге келдік. Бүгінгі күн – ертеңгі тарих дегендей, бұрын кішкентай кезімде, мектепте оқығанда, бастауыш сыныптарда біздің ауылда, Солтүстік Қазақстан облысы, Тендік ауылында кинотеатрда, клубта кино көретінбіз. Ол кезде индийский кинолар болатын. Қайыржан аға деген кісі кино қоятын. Ол кезде енді Қайыржан аға режиссер, өзі оператор, өзі продюсер болатын сияқты. Бізде қазіргі, міне, бүгінгі таңда қазақтар өздері, міне, кино түсіріп, осындай дәрежеге жетіп отыр. Сол «Таптым ау сені» деген киноны көруге келдік кинотеатрға. Қазір нәтижесін көргеннен кейін айтамыз тағы. Сол Қайыржан ағаның баласы бүгінгі таңда ол Тендік ауылдық селолық округтің әкімі болып отыр. Құттықтап қоямыз, қойыңыздар. Сол, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын.